Пандемия басталғалы АҚШ алғаш рет шекарасын ашты. Бұдан бұлай Құрама Штаттарға 33 елден саяхатшы келе алады. Ал Европада керісінше коронавирус қайта өршіді. Германия мен Австрияда COVID жұқтырудың ең жоғары көрсеткіші тіркеліп, шектеу енгізіліп жатыр. Толығырақ Шартара Байдарында. Ақштағы әуежайларда жұрт қарасы қалың. Еуропа мен Латын Америкасынан ағылған халық жақындармен қауышып, көңілдері толқып жүр. Құрама Штаттар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен ресми Вашингтон мойындаған вакцинаны толық салдырған жолаушыларды қабылдай бастады. Саяхатшылар вакциналау куәлігін немесе ұшып келгенге дейін 72 сағат ішінде тапсырылған ПТР тестінің теріс нәтижесін көрсетуі тиіс. Карантин міндетті емес. Бұл елге шетелдіктердің келуіне 2020 жылдың наурызында тыйым салынған еді. Шектеу алынған бетте ақшқа әуе билеттер мен қонақ үйлерді жүздеген мың адам бронда үлгерген. Көңіл күйім керемет. Осында келгеніме сене алмай тұрмын. Екі жыл бойы жігітім осында, өзім Францияда болдым. Қалыңдығым дәл коронавирус басталған күні кеткенеді. Ұшаққа отыру үшін бетперде тақтырып қойтты бірінжіген болатын. Содан бері көп дүние өзгерді. АҚШ пен арадағы шекараның ашылғанын британиялықтар ән бимен қарсы алды. Әсіресе бір жарым жылдан бері көріспеген туған туыстың қуанышында шек жоқ. Лондонның халықаралық әуежайы алғашқы жолаушыларын мұхит асырды. Бауырымды бірінші рет көргелі тұрмын. Ол анамның тұңғыш немересі. Бір жасқа енді ғана толды. Қатты толқып тұрмыз. Аға мен әпкемді көрмей елде екі жылдың жүзі болды.